Романовский қочқор. Көріп тұрасыздар, қанша килограмм шығады емес қочқор? Бұларға арық болып отыр, мына сегметті бұл жақсы келе шығады килограммы. 100 дұр ау. Өзі сұрай берсе. О, 100 дұр ашап қажы. Қочқор. Бұларға 5 айлық тоқтылармен чоқ екен да. Майрам екен да бұл қазірше. Жанда көрсетті. Дағы бір қочқор қайсылар? Ауна. Мына екінші қочқор ұяқта жүреді. Романовский қочқор бұл дағы. Қысқасы Романовский қойлардан пайда көп екен. Бір туғанда 2-3-ті 4-5-ке шейін туйды екен. Bir yılda iki yol töl bir etken, 5 ay 17 günde uje jetil etken kaçkandan giyin. Eti dağı jakşken, kara et deyit. Mayı jok, halisterin jok eken. Kadim ki bizdin koylar jegenile, otu kaşekti jeyit. Bu olsa şu Romanovski koydun koçkoru. Jünün dağı başka çeken. Kuyruktu gör otasıdır. Ол жақта чоң боз қойлар, 40 шақты боз қой бар екен. Романовский қойлар. Так, бұлар Романовский қойлар. Бұл қойлар бір жылда екі жолы туй еткен. 5 ай 17 күнде 5 ай 17 күнде туй еткен. Бүгін іле бір қой шу үшеуіні туып тұр. Башында шу 2-ден 3-тен түр еткен дағынан 4 тиш болып уже чоңойып баштағанда 3-4-тен 5-ке чейін туй еткен бұлар. Қойлар 200 баш бар екен аз бұл жерде. Романовский қойлар.